Піл мен тышқан. Ертеде аң патшасы арыстан хайуанаттарды шақырып алып, кімде-кім пілдің аяғын орнынан қозғаса, соған сый беремін депті. Жан-жануарлар бірінен кейін бірі келіп, пілдің аяғын қозғалта алмай қойыпты. Ең соңғы кезде кішкентай тышқанға жетіпті. Тышқан көп ойланбастан пілдің аяғын кеміре бастайды. Сонда жаным орнының ұшына келген піл ну орманға қарай қаша жөнеледі. Алып піл осыдан кейін кішкентай тышқаннан қорқатын болыпты. Қасқыр мен лақ. Бірде өзеннің жоғарғы жағында қасқыр, ал төменгі жағында лақ су ішіп тұрыпты. Лақты жегісі келген қасқыр айла іздей бастайды. «Мен ішетін суды неге былғайсың?» дейді ол айқайлап. Лақ: «Қасеке, бұл жала ғой. Сен ағыстың жоғарғы жағында, мен төменгі жағында тұрмын. Мен ішкен су саған қалай барады?» дейді. Енді қасқыр: «Сен өткен жылы менің әкемді қорлағансың» депті. «Қасеке, бұл да шындық емес қой. Себебі өткен жылы мен тіпті тумаған да едім». Ашуға булыққан қасқыр: «Әдепсіз, неге қарсы сөйлейсің?» деп лақты бас салмақ болады. Сонда лақ: «Кешіріңіз, енді сөйлемеймін» деп қаша жөнелген екен. Бірде жолбарыс бір түлкіні ұстап алады. Түлкі құйрығын бұлғаңдатып, тұмсығын көтеріп: «Сен мені жей алмайсың. Мен осы орманға қожалық етуге келгенмін» дейді. Жолбарыс түлкіге олай бір бұлай бір қарайды да: «Сен бе? Мүмкін емес» дейді. «Сенбейсің бе? Онда менімен бірге орманға жүр. Барлық аңдардың менен қалай қорқатынын өз көзіңмен көр» дейді. Жолбарыс сенбесе де келседі. Түлкі жолбарыстың алдына түсіп, паңдана жүріп отырады. Жолбарысты көрген аңдар мен құстар зәресі ұшып тым-тырақай қашады. Аңдар іңдеріне тығылады, құстар аспанға ұшады, ал қу түлкі тұмсығын одан сайын көтере түсіп: «Ал енді көзің жеткен шығар, менен қорықпайтын тірі жан бар ма?» деп мақтанады. «Иә, сендім, сен шынында да айбарлы екенсің» деп алданған аңқау жолбарыс жайына кетеді. Тапқыр қойлар. Ертеде екі қой жолдас болыпты. Олар бірлесіп тіршілік етіпті. Бірде олар өрісте қолдан жасалған қасқырдың басын тауып алыпты. Қайтып келе жатқан олардың алдынан бір үй кезігеді. Үйге кірсе іші толған қасқыр екен. Қойларды көрген аш қасқырлар қатты қуанады. Сілекейлері шұбырған олар бір-біріне қарап ымдаса бастайды. Олардың осы қылығын байқап қалған бір қой: «Менің қарным ашты, кешегі сойған қасқырдың басын алып келші» депті екінші қойға. Екіншісі басты алып келіп: «Сен бұл басты жеп тоясың, ал мен не жеймін?» дегенде: «Мына қасқырлар аз ба саған? Семіздеуін таңдап соярмыз, сонда екеуміз де қарық боламыз» депті біріншісі. Бұл әңгімені естіген қасқырлардың зәресі ұшып кетеді. Олар бірінен соң бірі тұра қашады. Осылай үйге екі қой ие болып қалған екен дейді. Әтеш пен түлкі. Ерте заманда бір аңшының түлкісі мен әтеші болыпты. Әтеш пен түлкі бір аулада тұрған соң басында дос болады. Әтеш күнде таңертең иесін оятып қызмет етіпті. Ал түлкі болса қызғылт сары жөнін жолтаңдатып аулада сәнденіп ары-бері жүреді екен. Бірде олар ренжісіп қалады. Содан түлкі досынан өш алуды ойлайды. Иесінің аңға кетуін күткен түлкі үйдің артында тығылып жатады. Аңшы ұзадау дегенде әтешті бас салып қоржынына тығып жібереді. Сонан соң алды-артына қарамастан орманға қарай зытады. Алайда іле-шала қайта оралған аңшының құлағына әтештің даусы естіледі. Айналасына құлағын тігіп, даусы шыққан жаққа келсе, түлкі әтешті қоржынынан енді шығарып жатыр екен. Иесін көрген түлкі сасқаннан: «Орманды аралат деген соң алып келіп едім» депті әтешті аңшыға ұстата салып. Осы оқиғадан кейін иесі түлкіге сенбейтін болыпты. Түлкі бұдан кейін орманда тіршілік етеді екен.